Шығыс Қазақстандағы Жарма, Зырян, Күршім, Қатон-Қарағай, Улан аудандарында тасқынға тосқын шаралар күшейтілді. Глубокий мен Шымынайқада табиғи сипаттағы төтенше жағдай жарияланған. Қазір мұнда қарғын судың салдарын жою жұмыстар жалғасуда. Аймақ басшысы Даниал Ахметов зардап шеккен халық көмексіз қалмайтынын жеткізді. Глубокий ауданында 9 елді мекен су құрсауында қалды. Соңғы 4 күнде 175 үйді су алған. Қауіпсіз жерге көшірілген тұрғындарын дені жергілікті мектепте тұрып жатыр. Олармен құтқарушы психологтар жұмыс істеуде. Айтуларынша қиындыққа тап болған халықтың көңілі әлі де күпті. Вчера мы проходили по домам. Кеше біз зардап шеккен тұрғындармен кездесті. Көбі үйлерін тастап кетуге қорқады. Малын алаңдап баспанасына ұрылар түсеме дейді. Кейбірін көндіріп, қауіпсіз орынға алып келдік. Тұрғындар қатты қорқып қалған. Облыс басшысы Даниал Ахметов төтенше жағдай жарияланған аудандарда болып, халықтың жай күйімен танысты. Шымынайқада да тасқынның салдарын жою амалдары жүріп жатыр. Қазір қос ауданға бюджеттен 110 миллион теңге бөлінбек. Баспанасыз қалған тұрғындарға да тиісті көмек көрсетіледі. Қазір Шымынайқа қаласында мысалы 35 үй сатылып жатыр екен, соның бәрін керек болса біз сатып аламыз. Сондай тапсырма мен бердім. 42 үйге су кірген. 11 адамдар мектепке орналасты, тиісті комиссия жұмыс жасап жатыр. Облыстағы жағдай тәулік бойы бақылауға алынды. Төтенше жағдай саласы мамандарына облыс қазынасынан 289 миллион теңге бөлу көзделген. Қаражатқа тасқын салдарын жоюға қажет жабдықтар алынбақ. Мерей Мұратханқызы, Аслан Төлепов, Шығыс Қазақстаннан, Хабар 24.